Arkanın kerbe sulu kökşe tauı, damılsız sulu betin juğan jauın, şanjaktan ertelgeş bulttar gelip, kiredi bilip ketip esen sauın. 80 göl kökşe taudın sayasında, er qaysı altın kese ayasında. Ata meken tel ekspediciyası körüktü meken kökşege bet aldı. 80 göl kökşe taudın sayasında, er qaysı altın kese ayasında. Havası dertke dava jopa dese kökürük. Kanşa jutsan toyasın ba, toyasın ba. Астанадан 250 шақырымдай жердегі Бураның елі көпке аян танымал жер. Оған апаратын жолда тақтайдай тегіш жайнап жатыр. Туризмге ыңғайлы орта тек қызмет көрсету жүйесін бір қалыпқа келтірсе әрине. Бұл туралы сәл кешірек сөз өтеріміз. Жоспар бойынша өлі бізде Ақкөл қаласы. Біздер жолай телефон байланысының мықты екенін, интернетте сақылдап жұмыс істеп тұрғанын көрдік. Соның арқасында карта ақтарып межелі мекенімізге дұрыс жеттік. Интернет ашып керекті деректерімізді біліп алдық. Мұның бәрі көктегі байланыс аппараттарының арқасы. Қазақстанда екі жерсерік бар ғарышта. Қассат 2, Қассат 3 деп аталады. Сол жерсеріктерін Астанадан 100 шақырым алыстағы Ақкөл деген қалашықта басқарып отырады. Қарапайым адам табу қиын, қараңызшы. Ну орманның арасында орналасқан. Ал біздер жерсеріктерді қалай басқарады, қалай бақылап отырады, көрейік, білейік. Дүниеде 200-ге жуық мемлекет бар болса, соның 50-і ғана ғарышқа серік ұшырып, жердің бетіндегіні көктен бақылап бағып жүр. Біздің ел осы 50-іліктің ішінде. Қассат 2, Қассат 3 ғарыштық аппараттары еліміздің ақпарат қауіпсіздігін қамтамасыз етуге өз үлесін қосып отыр. Біз арқылы жаңағы әскерилер бізбен жұмыс істеп тікелей. Сонда ешкім бұза алмайды ғой ортадағы сигналдарды. Иә, ешкім бұза алмайды, ешкім кіре алмайды. Тек қана біз арқылы тікелей жұмыс істейміз. Өздерінің сигналдарын көтереді, біз оларды қараймыз, орналастырамыз. Қассат жерсеріктерінің қандай пайдасы бар? Ең бірінші, телефон байланысын мықтап, ғаламтордың жылдамдығын қамтып тұр. Бізде интернеттің арзан болуы осы қассаттардың арқасы. Мұнан бөлек, көктегі екі аппаратымыз ауа райын болжап, жер бедері, орман жайылым алқабын анықтап, шекараны күзетіп те тұр. Сосын төбемізден тұрып ап кетпей тұрған бұл екеудің назары көрші елдердің иеліктерінде қамтиды. Қассат 2 және Қассат 3 ғарыштық аппараттарының қолдану аймағы тек қана Қазақстан емес, сонымен қатар Орталық Азияға да тарайды. Қазіргі кезде біз Қырғызстанның, Тәжікстанның, Өзбекстанның кейбір аймақтарын осы біз арқылы жұмыс істейді байланыс операторлары. Соларды қамтамасыз етіп отырмыз. Жә, бұл Ақкөл тек ғарышты басқару орталығымен ғана танымал емес, бұл шаһар Қазақстандағы жалғыз ақылды қала мәртебесі бар кент. Қаланың бағдаршамы, камералары, ең соңғысы үйге кеп тұрған жарық, су, жылуды жасанды интеллект басқарады. Шіркін, еліміздегі барлық қала ауыл Ақкөлдегідей болса деген тәтті арманмен жолға шықты. Көкшетауға дейін жолай бурабай жатыр, қалай ат басын бұрмай жанынан желіп өтуге болады. Болмайды әлбетте. Арғалған көкше бойлап қарағаяу, қасындау көк желікті әппәқайым. Жебектей желмен жарпып, төңірек тау балқытып, масқалады исім майын, исім майын. Ба, қандай ғажап. Көкпенбек шың басына мұнар кетпес, басына атсаңдағы оғын жетпес. Бір жұтсаң Көкшетаудың ауасынан,
Өлгенше көкірегіңнен құмар кетпес. Әннің әсерінен әлі шыға алмай тұрмын ғой. Құрметті көрермен, біздер Атамекен телеэкспедициясы Ақмола өңіріне келіп жетті. Бұл өлкенің қандай ғажаптығын сіздерге көрсету, паш ету үшін әуелі Көкшетаудың қақ жүрегінен Бурабайдан бастағалы тұрмыз. Есенбек, дроныңды мейлінше көкке көтерші. Көрерменге көрсетейікші, самсаған көлдерді әсем таулар. Тау тас, орман тоғай, айдын көл осын шама сұлулықты бір жерге шоғырландырып, үйіп төгіп бере салған. Кереметіне көз тоймай. Мен операторға биіктен түсірші деп бекер айтпадым. Осы біз тұрған Бурабай ұлттық паркінің аумағында 14 көл бар екен. Кәдімгі кесеге құйып қойғандай мөлтілдеп, мөлдіреп тұр. Атауларды әдемі. Бурабай, Әулиекөл, Күміскөл, Айнакөл, Зеренді, Шабақты. Ал жалпы Көкше өңірінде ертеректе 1500-ге жуық көл тіркелген екен. Кейін көбі тартылған, әсіресе тың игеру кезінде құрдымға кеткен. Бүгінгінің есебі бойынша үлкен кішілі 524 көл қалған. Бурабай қаласына келгенімізге бір күн болды. Өте керемет, әсіресе табиғатымен маралып жатыр адамдарды. Кәдімгідей Орал қаласына келіп тұрып көздеріміз тамаша, керемет, барлығына ырзамыз. Ғалымдардың жобалауынша әсем өлкө миллиондаған жылдар бұрын мұз дәуірінде пайда болған. Үлкен мұздақ еріп жылжып, солтүстікке кетіп бара жатып, тау тасты қажап, ғажап дүние жасаған. Қиялыңызға сәл пәл ерік берсеңіз болғаны, жан біткендей айнала ажарлана түседі. Жалама жартас, құлама құздардың етегінде бұл мекеннен өзге ешбір жерде өспейтін бишіғайындар бар. Бурабайдың ішінде бишіғайындар деген бар. Кәдімгідей бұралып өскен, бұралғанда кәдімгідей шырмауық секілді болып өскен қайың жаңағындай бишіғайын деп атайды. Ода сол табиғаттың бір ерекшелігі ғой осы. Қазақтың бүкіл ақыны Абай, Берниаз, Мағжан, Жұмекен, Мұқағали қайыңды жерге қосқан, қайың туралы өлеңдер жазған. Не керек, жапырақ жүрек ақ қайыңдарды армансыз аралап, Абылайдың жазығымен тағын көруге келдік. Бурабайға келген әрбір турист, әрбір қонақ осылай көшенің бойында самсап тұрған дүкендерден кәдесейлер алады. Осылай мен секілді батырдың, ханның киім кешегін киіп көреді. Сұлуларымыз, аруларымыз міне қыздардың киім кешектерін үстілеріне тағынып жатады әшекейлерін. Дәл қазір осы дүкеннің иесі Гүлназия апайымызбен сөйлесіп тұрмыз. Жиі келе ма? Туристтер ағылып келіп атады. Сол туристерге біз қаншама жыл қызмет етіп келеміз. Өзіміздің ұлттық қазақты нақышта киімдерімізді кигіземіз, батырдың киімдерін кигіземіз. Олардың қызығушылығы өте зор. Бурабай келушіден кенде емес. Біреуі саф ауасы мен табиғатын көрем деп келсе, екінші бірі суына шомылып, шымырлана түсуді көздейді. Бұл жердің не сиқыры бар, соған шама жұртты өзіне тартады. Аңғарсақ, Көкшенің кербез сұлуы аңызға толы. Ал құпия дүниеге адам жаратылысынан ынтық емес пе? Қалмақтың ханшайымы тұтқынға түскенде осы құздың үстінде тұрып жұмбақ қояды ғой. Самсаған көп жауынгерге. Егер бірде біреуі тауып қоятын болса, шешімін айтатын болса, құздан суға секіріп кетуге дайын болады. Я, хикая осылай дейді. Ал қазір осы құздың төбесіне шығу, суретке түсу әдепкі әдет болып қалды. Біздің кейіпкерлердің жұмбағы еш уақытта шешілмесін деп тілейік. Бурабай алаштың айбыны Абылай хан, соңғы ханымыз Кенесарымен тікелей тарихтас мекен. Дәл осы маңда бала Кенесар аң аулаған түнеген, кейін азаттық үшін арпалысқа түскенде жанына сақтау болған үңгір бар. Оны көру үшін келетіндердің қарасы көп. Қазағы да, орысы да жүр. Бурабайдың дауасы тек ауасы ғана емес. Бұл мекеннің тарихымен де емделесін. Я, елді, жерді қорғаған атақты батырларымен де даңқты бұл мекен. Соның бірі Қазақтың соңғы ханы Кенесары. Осы Бурабайда ізі сайрап жатыр. Міне атақты Кенесары үңгіріне келіп жеттік. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам.
Амансыздар ма? Халдарыңыз қалай? Енді Кенесары үңгірі деп ол ертеден айтылып келе жатыр халық аузынан. Бұл аңыз емес, бұл ақиқат, шындық. Кезінде біздің бабамыз Кенесары Қасымұлы қазақтың соңғы ханы өзінің бауырларымен Наурызбай батыр бар, Ағыбай батыр бар, тағы да батырлармен осы үңгірге келіп тоқтаған дейді. Ол олжамен саятшылық, аңшылық жасап келгеннен кейін жас жігіттер осы жерге келіп, мүмкін түнеген де шығар. Үңгірдің түбінде от жағатын жер бар, тіпті төбеге шығатын саңылау бар. Жаз уақытында тұрақтап өмір сүруге болады. Сарбала Игнатты көріп қалдық. Ал Игнат қайдан келді? Петропавловск. Я приехал из Петропавловска на эту гору. Мен бұл тауға әке мамамен Петропавл қаласына келдім. Қыдырып демалып жүрміз. Маған бұл тау қатты ұнады. Бұл үңгірде қазақтың соңғы ханы болған. Достармен келген, от жағып, ет жеген. Осында көп алтын әкеп, өзара бөліскен. Ал төменде Кенесарыға арналған ескерткіш бар екен. Когда поднимаешься, там есть памятник Кенесары. Бұл өлке батырлармен қоса талай талантты тудырған киелі мекен. Арқа әншілік мектебінің бастауында тұрған Ақан Біржан Салдардың елі бұл Көкше деген. Көкшетау енді қасиетті топырақ екенде рас. Мұнда енді қазақтың небір әйгілері, әндігерлері, атақтылары дүниеге келді. Қазақтың мынау арқаның әншілік дәстүрін қалыптастырған сал серілік өнердің ең негізгі бір қалпын соның ұстынын жасап кейінгеге қалдырып кеткен атақты Біржан Сал Қожағұлы. Бұл міне 190 жылдық тойланып жатыр. Ол енді Біржанның шәкірті есебінде саналынатын, тікелей Біржанның әншілік дәстүрін тағы да бір басқа қырынан алып шыққан жаңа өзіміз айтып отырған атақты Ақан Сері Қорамсалұлы осы Көкшетауда тумасы мына жаққа міне. Қоскөлдің жағасында туып өсті. Оны кейін атақты Күлібай 30-шы жылы атылып ұсталып кеткен атақты Гәккудің авторы. Оның кейін жолдағы мына Бұланды дейтін аудан бар, сонда туып өскен бейіті сонда жатыр атақты Балуан Шолақ Баймырзалы. Солардың қатырып кеткен өнері, солардың жасап кеткен үлкен мәңгілік мұрасы Көкшетауды әлі де тербетіп тұр деп айтуымызға болады. Бурабайда серуендедік, суға түстік, сергідік. Атамекен телеэкспедициямызды әрмен қарай жалғастырайық. Ендігі барар бағытымыз Көкшетау қаласы, Ақмола облысының орталығы. Қазақстандағы жалғыз облыс орталығы шығар көлдің жағасында жайғасқан. Және Голливудтағыдай қаланың атауын тауға іліп қойған. Осы бірден бір кент. Бұл қала өзінің атақты балмұздағымен танымал. Осы өлкеде хан дене өмірге келген Балуан Шолақ, Қажымұқан, Бөгенбай батыр және көшпенділер трилогиясының авторы Ілияс Есенберлин осы өлкенің тумалары. Я біздер Ақмола облысының орталығы Көкшетау қаласындамыз. Көкшетаудың тағы бір ерекшелігі ме, әлде кемшілігі дейміз бе, елімізде екі ақ қала бар, ыстық суы жоқ. Соның бірі осы Көкше. Көкшетау қаласында тест жоқ, бұл біздің қала қана негізі. Жылы су 25 жылдан бастап, тест салғаннан бастап, бұл негізі болады деген негізі орындылады деп ойлап отырмыз. Не себепті жылу электр станциясы соғылмаған бұл қалаға? Әуелден солай ғой, әлде? Әуелден солай, негізі жоспар бойынша біздің қаламыздың ортамызда табиғатқа зиян келіп қала ма деген мүмкін. Бұл енді Кеңес одағынан қалған не ғой, сол себептен бізде қазіргі таңда өзіміздің жылу қазандықтары ғана бар қаламызда. Енді қазіргі таңда қаламыз өсіп келе жатыр, жаңа айтып кеттім, Сарыарқа мөлтек ауданы болсын, басқасы болсын, тұрғын үй қабаттары салынғаннан кейін бізге қазіргі уақытта жылу және де тез салу керек негізі. Көкшенің 150 мыңдай халқы бар. Қоңыр тіршілік кешіп жатқан барақатты бір қала. Табиғат аясындағы бұл шаһардың ауасының өзі шипа. Сондықтан жайлы климат үшін оңтүстіктен арнайы көшіп келушілер
көп бұл кентке. Денсаулық керек болды әйеліме. Ауасы таза, Көкшетау деген енді жаңағы арқаның кербес Көкшетау деп бекер айтылмаған ғой, таза ауа жер болғаннан кейін осында жүріп үйреніп қалдық, ауасына да үйреніп қалдық. Салқындығы керемет. Ауылда енді қазір болсақ ауылға ыстық шыдай алмаймыз. Сондықтан осы жерде жүріп жатырмыз қазір. Балдарды оқыттық, үйлендірдік, бәрін үй жайлы қылып. Түркістанның қай ауылынансыз? Базары қалай екен? Шымкенттің базары сияқты қыз-қыз қайнап жатыр ма? Әлде бөлек өзінің бір атмосферасы бар ма? Атмосферасы болғанда халқына байланысты. Бұл жерде халық аз ғой. Шымкентте ол миллиондаған халық бар. Бұл жерде 150 мың халық бар Көкшетауда. Сондықтан енді әр жердің өзіне ыңғайлы саудасы болып жатады ғой. Қаланы танығын келсе базарына бар деген. Әкім орынбасары мен Көкшенің саудасы қыз-қыз қайнаған майданға келді. Шаһар басшылығы жақын ауылдың жұрты қымыз құрты, қызан пиязын әкеп сатсын деп 50 дүңгіршікті тегін орнатып берді. Салығы жоқ, сондықтан сөредегі жемісің де, ішіп жемің де өте арзан. Қай ауылда мына өнімдер? Оху. Құрттарыңыз мен арқаның нағыз құрты қараңыздаршы. Ғажап екен. Қаншадан? Тәттісі ма? Бұны қайнатады. Үркіттен, кәдімгіде үркітті жинайды. Бір айдай болып, бірі екі жұмадай. Ол ашшиды. Соған кейін қазанға салып, кәдімгіде далада қайнатады. Құрттың осын шама түрі дәмі боларын білмепті. Бұл жақтың ақтасы басқаша дайындалады екен. Қаласаңыз көрсетем деген апамыздың артынан еріп бердік, ауылына келдік. Жанбота әпке, мен бірінші рет көріп тұрмын, құрт қайнату дегенді. Қалай жасалады, қандай құрттың түрі пайда болады, айтып беріңізші толық. Құрт енді ерте кезден бері пайдаланып келе жатқан халықтың тұтынып келе жатқан ұлттық тағамдардың бірі ғой. Құрт әрине оның түрі көп, дайындалу жолы өте қарапайым. Бұны қазіргі таңда мысалы сепаратор деген бар ғой, енді жаңа заманда. Содан сүтті тартады да, соның жаңағы ақ сүтінен ғана қайнататындар болады, таза сүттен қайнататындар болады. Бүгінгі таңда мен бұны жаңағы таза сүттен дайындадым. Таза сүттен айраннан бір екі шапта бойы жинап, күнделікті мұны араластырып отырасыз. Құрамына тағы да майдың әдемі нелер болады, дәндері. Соларды қосып, содан кейін ашыт. Ашығаннан кейін бір айға таяу. Ашығаннан кейін барып, оны жаңағы қайнатуға дайынау деген кезде барып, біз оны қайнатамыз. Қайнатып, әбден сары суы жаңағы жоғалып, әбден қайнап болғаннан кейін, біз оны сүземіз қойғыланған деген. Сүземіз, сүзгеннен кейін барып, оны жаңағы қазіргі таңда, мысалы, көп адамдар құртта неде қосып жатады, тұзда қосып жатады. Біз енді бұған тұз қоспаймыз. Кесек-кесек қып жаңағы жіппен осылай қалай сүзілді. Сонымен бөліп-бөліп-бөліп кептіреміз. Сіз өзіңіз ішіп көрдіңіз бе қазанда қайнап тұрған құртты? Мен ішпедім. Ішіп көрмедіңіз бе? Бұл қандай көп ауруға шипа. Мысалы өкпені тазалайды деп қазіргі кезде ішу керек екен. Мен бөлек кәдімгідей. Құртты сүреге өзім жаямын деген желеумен тегенені көтере кеттім. Әй, армансыз тойдыма осы жолы. Ауылда естеріңіз демет, әжелеріміз құрт дайындаған кезде төбеге іліп қойғанда ұрланып сол құртты ұрлаушы едік қой. Міне сонда бір құрт тұр, жаңа ғана даяр болған. Қаудырап қатқан құрттан қарағанда жаңа жұмсақ құрт бөлек болады. Ғажап. Түс әлетінде қалаға қайттық. Шаһар тұтас парк саябақ іспетті. Күн іспетті, шөл басып алсақ шіркін. О, әне, балмұздақ сатып тұр екен. Бұл қаланың басты бір ерекшелігі дүкендер көп. Әсіресе балмұздақ сататын дүкендер. Санамалап келе жатырмын, бір 50 шақтысын көш шалды ғой деймін. Міне тағы да біреуі тұр, шөл басамыз ғой деймін. Саламатсыз ба? Балмұздағыңыз нешеден? 350 көлемі әжептеуір ма? Иә. Міне мынанша жігіт тоятындай беріңізші балмұздақ.
керемет тағы да көп болса. Балмұздақ өте сәтті аударылған сөз. Ғалым Ислам Жарылқаповтың еңбегі ғой. Аялдама, кемеңгер, тыңдарман, өнерпаз көп сөзді қазақшалаған. Айтпақшы, ең тәтті балмұздақ осы Көкшетауда шығарылады. Бүгін балмұздаққа тоямыз, кеттік қалай жасалатынын көрейік. Бізде Қазақстанда жылына бір қазақстандық жылына 2,5 килограмм жейді. Ал әлемдік статистика бойынша Скандинавия елдерінде жылына 11,5 килограмм жейді. Я 6-7 ай қыс болатын елде. Я. Сонда балмұздақ қыстан қорықпайды. О, я. Неге? О, балмұздаққа кедергі болмайды. Балмұздақ бізге қуану, күйін береді. Сонымен қандай балмұздақ түрлерін шығарасыздар? Жылына қанша тонна шығарасыздар? Біз 7 түрлі балмұздақтың түрлері шығарамыз. Ол кілегейлі, шоколадты, пісте, құлпынай, қарақат, қауын дәмімен шығарамыз. Баблгам және баблгам балаларға ұнататын. Әдемі, онда біз дегустация көрсетеміз. Балмұздақ зауыты өңірдегі ең үлкен кәсіпорынның бірі. Көкше жұртының 1% осы тәтті бизнеске тартылған. Күніне қанша осылай қалбырды қаптайсың? Сәлеметсіз бе? Күніне 1000 қапты қаптаймыз. Осы арада менің тұтынушы ретінде жаным ауырып тұрды. Артық тұстарын неге сылып алып тастап отырсыздар? Неге толтырмайсыздар? Ана Қожанасырда бар еді ғой. Енді шайды тостақаның астына да құйып берші дейтін. Толтырып неге салмайсың? Өйткені оның весі бар, грамы бар. Мына қапташаны, мына аузын жабу керек осылай. Сол үшін толтырып салынбайды. Құрметті көрермен, демалғыларыңыз келсе, емалғыларыңыз келсе, Көкшеге келіңіздер. Жанға дауа табасыз. Ал Атамекен телеэкспедициясы байтақ Қазақстанды аралауға аттанды. Бізді күтіңіздер.